Алматы облысында карантин режимы жеңілдетілді. Бүгіннен бастап екінші дәрежелі банктер, ақша айырбастау пунктері, нотариустар, адвокаттар мен сот орындар қайта жұмыс істей бастайды. Штаб өкілдері тағы басқа қандай шектеу шараларын атаған екен, алған екен. Ол туралы бізбен тікелей эфирге шыққан меншікті тілшіміз Шыңғыс Қалиден айтып береді. Сонымен Шыңғыс, тұрғындардың саяжайларына баруына рұқсат берілген шығар. Қайырлы таң, Жамбыл және құрметті көрермендер. Я, бүгіннен бастап облыс тұрғындары мына Ютас сияқты өз саяжайларына баруына болады, қоғамдық көлікте қатынай бастайды, бірақ келушілердің қолында арнайы анықтамалық құжаты болуы тиіс. И бір ескере кететін жайт, саяжай аумағына туған туыс дос-жарандарды жиып бас қосуға тыйым салынған. Бұндай жеңілдік бау-бақша егетін нағыз еңбекқор жандар үшін жасалып жатыр. Саяжай тұрғындарымен қатар қалада көпқабатты үйлерде тұратын алмай, аулаға шығып ойнауына рұқсат. Сонымен бірге көлік құралдарын сататын және құрылыс заттарын сататын сауда орындарымен көлік жуатын және жөндейтін орталықтар қалыпты жағдайда қызмет көрсетеді. Жол салатын темір жол саласындағылар үшін де еркіндік беріліп отыр. Осындай шектеу шаралары алынғанымен барлық мекемеде санитарлық талаптар сақталуы тиіс. Ауру ошағы анықталмаған аймақтарда ғана осындай карантиндік режим жеңілдетіліп отыр, дейді сала жетекшісі. Сұхбатқа назар аударайық. Босаңсыту карантин жабылған ауылдық қалалық мекендерге қатысы жоқ. Енді мына Кербұлақ ауданына келсек, сол өзінің Сарыөзек деген село. Еңбекші Қазақ ауданына келсек, ол жерде Шелек деген село. Және сол Шелекте бір емес үш ошақ болды. Қарасай ауданында бар, Жамбыл ауданында бар, және Іле ауданында бар. Ондай жерлерге бұл жәнегі босаңсыту режимі қолданылмайды. Ол жерлерге карантин бар. Біреуі осы 2 мамырда бітеді. Біреу онан кейін 10 мамыр, 11 мамырға дейін, егер таза болса, соңғы жағдайдан бастап 14 күннен кейін карантинді алуға рұқсат. Бұндай шара облыстағы эпидемиологиялық жағдайдың тұрақталуына байланысты қабылданып отыр. Бүгінгі күнге деген облыстағы 113 адамның коронавирусты жұқтырғаны белгілі болды. Оның 10-ы жазылып шықты. Бірер күн ішінде тағы 12 адам ауруынан айығып, туған туыстарымен табысатын болады. Жамбыл, сөз кезегі өзіңізде. Шыңғыс, бір сұрақ. Жалпы адам қарасы, бар ма саяжайға келіп жатқан адамдардың санына тоқталып өтсеңіз? Қазір таңертеңнен бері бірен-саран көліктер өтіп жатыр. Елдер ептеп қала аумағына қарай жұмысқа бар жатыр. Міне тағы бір көліктің саяжай аумағына кіріп бара жатқанын көріп отырмыз. Яғни тіршілік жандана бастады бұл жерлерде. Рахмет. Ендеше құрметті көрермен, естеріңізге салайық, Шыңғыс Қалиден тікелей байланыста болды.